Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Гүлжанат. Бүгін сіздерге қазіргі уақытта хит болып жатырған трендтегі бенто торт рецептісімен бөлісемін. Жалпы бенто деген сөз бір порциялық осы тағам дегенді білдіреді. Бізге қажет ингредиенттер ұн, жұмыртқа, қант, сары май, сүт, қопсытқыш, тұз және де бал. Ең алдымен ыдысқа жұмыртқаны саламыз, оның үстіне қант салып, миксермен жақсылап араластырамыз. Оның үстіне тұз саламыз, сары май құямыз, және де сүт құйып, ең соңында бал саламыз. Осылардың барлығын тағы да жақсылап миксермен араластырамыз. Елекке ұн мен қопсытқышты салып, осы қамырға қосамыз, және де тағы да араластырып, бізде осындай сұйық қамыр шығуы қажет. Енді противеннің үстіне пергамент қағазын немесе фольганы төсеп, осы қамырды құямыз. 180 градуста шамамен 15 минуттай пісіреміз. Піскендігін ағаш таяқшамен тексеріп алыңыздар. Крем жасау үшін бізге салқын кілегей, сүзбелі ірімшік және қант ұнтағы қажет. Ең алдымен осы салқын кілегейді кішкене қоюланғанша миксермен жақсылап араластырып аламыз. Одан соң үстіне сүзбелі ірімшік саламыз және де қант ұнтағын саламыз. Тағы да барлығын жақсылап араластырып, крем болғанға шейін біз араластыруымыз қажет. Мінеке достар, бізде осындай крем пайда болды. Енді біздің дайын қамырды суытамыз. Суытқан соң оны бөлек жаңағы пергамент қағазына немесе фольгаға орналастырамыз. Видеода көрсетілгендей, біздің қағазымыз оңай алыну үшін осылай төменгі жаққа қарай орналастырып, және де ақырындап біздің пергамент қағазымызды алып тастаймыз. Енді мен шамамен диаметрі 8 см болатындай осындай кескіш форманы алып, осылай дөңгелек етіп, әр қайсысын кесіп аламын. Бұл бізде осындай көлемдегі торт болады. Бұл торт, яғни бір порциялық торт, бір адамға арналған торт. Сол себептен ол бенто деп аталады. Мінеке осындай бірнеше қордар шықты, кішкентай торттар. Бұл торттар негізі Корей елінде өте танымал. Әр қайсына аз-аздан кремді жағып, осындай кішкентай торттарды жинаймыз. Мен осы қордың барлығынан 3 торт шығардым. Әзірше дайын торттарды тоңазытқышқа қойып қоямыз. Енді оның бетін әсемдеу үшін кремдерді бірнеше бөлікке бөлемін, және де әр қайсысын әр түрлі түске бояймын. Сізде өзіңізде қандай түстер бар? Мысалға, менде осындай қызғылт түс бар. Оны азғантай ғана қосып, осы кремге салып араластырып алам. Бізде сонда розовый түс шығады. Бұны қазір кремнің бетін әсемдеуге қолданам. Ал келесі ыдыстағы кремге
құрғақ жасыл түсті ашытқыны саламын. Құрғақ болсын, гелевый краситель болсын, өзіңіздің қалауыңызша пайдалана беруге болады. Енді осы екеуін қазір мен тортқа әсемдеп салып шығамын. Алдымен кондитерлік қапшыққа салып алдым. Одан соң торттың бетін осылай қызғылт түспен қаптап шықтым. Енді кішкентай насадканың көмегімен осындай әртүрлі өрнектер қалдырамын. Мен қазіргі жасап жатырған бейнем бұл кішкене құлпынайға ұқсас. Әлі де қызғылт қылса, жаңағы біздің кремді кәдімгідей құлпынай тәріздес болып шығар еді. Мінекей осындай торт ақырындап алып, өзіміздің осы бенто тортының қорапшасына орналастырамыз. Мінекей осындай болды. Тағы да қалған кремді мен осындай күлгін түске боядым. Оны да жақсылап тортпен қаптап шығамыз. Жаңағы қалған қызғылт түсті креммен осылай әсемдеп шығамын. Бұны да осы бенто тортының қорапшасына ақырындап орналастырамыз. Келесі торттың түсін жасыл түстес қылып жасаймын. Жалпы қандай түсте қылсаңыз да өзіңізге байланысты. Негізі бірақ сондай ашық түстер, осындай түрлі түстер тортқа әдемі үйлеседі. Бұның әсемдігін осылай сары түспен жасап шықтым. Достар, мінекей біздің бенто тортымыз керемет болып шықты. Өте сондай әдемі, ерекше дәмді көрінеді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өздеріңіз байқағандарыңыздай 3 торт шығады. Және де дайындауы түк те қиын емес, өте оңай. Жақындарыңызды, құрбыларыңызды қуантып жасап көріңіздер. Сіздермен болған Гүлжанат. Егер осы жерге дейін қараған болсаңыздар, видеоға лайк қойып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сондай-ақ каналға тіркеліп кетіңіздер. Әлі де алда тағы да көп рецепттер болады. Қош, сау болыңыздар.